Қазақ өнері ауыр қазаға тап болды. Белгілі театр сыншы Әшірбек Сығай 68 жасында дүниеден өтті. Күліп сөйлеп өткір сынайтын Әшірбек аға бүгінде елге танымал болған талай әртіс пен режиссердің ұстазы. Соңғы опера 11 жыл болды өткен Абылайхан, Еркеғали Рахмади. Онан кейін бір опера жазылған жоқ. Ол Әшірбек Сығайдың осыдан бір ай бұрын ғана парламент қабырғасында қазақ мәдениетінің ертеңі туралы жиында айтқан жанайқайы. Сол кезде әртістердің той жағалап табыс табатынан бастап, білікті драматургтердің тапшы екенін көзге шұқып айтып, депутаттарды да, министрлік өкілдерін де жерге қаратқан болатын. Енді қазақ театрының қамшысындай болған сыншы жоқ. Жайраңдап жүрген Марғасқа тұлға кеше кешкісін бақилық болды. Әшірбек ағасыз қазақ театрын елестету білмеймін, өте қиындау. Орны толмас қаза барша қазақ өнерінің қабырғасын қайыстырған рас. Өйткені бүгінгі әртістер мен режиссерлер Әшекеңді барлық театрдың ұстазы дейді. Кеңес үкіметі кезінде қазақ театрының тізгінін ұстаған қайраткер кейін тәуелсіз Қазақстан мәдениет министрінің орынбасары да болған. Соңғы қызмет орны Астанадағы өнер университеті. Оқушының артында енді қаншама оқушылар қалдық, мысалы бір оқушысын біреу менмін. Біз сол енді сол Әшекең үйреткенімен, айтқанымен жүреміз, жадымызда болады Әшекең. Енді Әшірбек сияқты театр сыншысы туу екі талай. Ол біраз уақытты күтуі мүмкін. Сондықтан Әшірбектің орнын, бағасын біз әсте білуіміз керек. Әшірбек Сығай көзінің тірісінде театр сыны туралы бірнеше кітап жазып кетті. Тағы біраз еңбегі баспада жатыр екен. Астанадағы үзеңгілес достары мен шәкірттері қазақ мәдениетінің мәртебесі деп өткен қайраткермен соңғы қызмет еткен өнер ошағында қоштасты. Артыңда қалған келін ұрпағың сенің жасамаған жасың жасасын. Бақыл бол. Қош. Марқұммен қоштасу ертең 10-да Алматыдағы Әуезов театрында өтеді. Сыншыны Алматыдағы Кеңсайға жерлейді. Бақтынұр Әлібай, Санат Иманғалиев, Информбюро, Астана.